Армысыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш, сурдаудармада Шырын Жанғабыл. Орал қаласында бірнеше рет той өткізіп, сот үкімімен жабылған дәмхана қайта заң бұзды. Полиция мен мониторингтік топ өкілдерін көре сала қонақтар қаша жөнелген. Думанды шарада барлығы 150-дей адам болғаны анықталды. Бұл Айзат кафесінің карантин талабына 5-ші рет бағынбауы. Жақында заңды жиі бұзған 6 тойхананы жабу туралы Орал қалалық сотының үкімі шыққан болатын. Той иесінен, мейрамхана иесінен, сосын музыканттан түсініктеме алып, енді жинақталған материалдарды қалалық істі шара қолдану үшін жолдаймыз. Елордада корпоративті кештерді өткізуге тыйым салынды. Бүгін ел алдында есеп берген қала басшысы Алтай Көлгінов көпшілікті санитарлық талаптарды сақтауға шақырды. Осы және өзге де ақпараттармен бөлісу үшін қазір бізбен Раушан Сайлауқызы тікелей эфирге шығып тұр. Раушан, сөз өзіңде. Раушан. Я бүгін елорда әкімі қаладағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты бірнеше ескертуін айтты. Оның алғашқысы санитарлық талаптарға бағынып, жиын той кештерді өткізбеу. Себебі мұны ескермеген жағдайда мерекені аурухана төсегінде тойлауға тура келетін ұмытпаған жөн, дейді қала басшысы. Сондай-ақ мереке жақындағанда елордадағы супермаркеттер мен гипермаркеттер күні-түні жұмыс істеуі мүмкін. Себебі мереке қарсаңында сұраныс көп, кезек шоғырланбас үшін олардың режимі өзгереді. Егер шаһардағы эпидемиологиялық ахуал тұрақты болса, локдаун енгізілмейді, қала жабылмайды, тек қосымша шектеулер қарастырылуы мүмкін. Новый год корпоративов мы не должны проводить. Корпоратив өткізбеңіздер. Мен барлық ұйымды осыған шақырам. Себебі санитар дәрігерлер бұған рұқсат берген жоқ. Әрине мейрамханалар 1-2 айыппұлдан қиналмауы мүмкін. Бірақ жақындарыңызды, үйдегі үлкендерді ойлаңыздар. Көршілердегі жағдайды көріп отырсыздар. Сондықтан мерекелік кештерді үйіңізде отбасыңызбен өткізген жөн. Қазір шаһарда ПТР тестілеу өткізетін 17 зертхана бар. Күніне 11 мың адамның анализіне бәрі 4 сағатта анықтай алады. Дәрінің 2 айлық қоры бар. Сондай-ақ әкім биыл жоспарлы қоғамдық шараларда қысқартудың нәтижесінде 43 миллиард теңгенің үнемделгенін айтты. Ол қаражат ковидпен күреске, білім саласына бағытталып отыр. Ал мереке қарсаңында мұзғалашық салынады. Себебі халықтың сұранысы бар. Оның үстіне таза ауада тыныстаудың маңызы зор. Сондықтан тұрғындардың көңілін көтеретін мұндай шараларға шектеу жоқ, дейді қала басшысы. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Саламат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Раушан. Атырауда жұмысшылар теңіз мұнай кенішіне жалған ПТР анықтамасымен кірмек болған. Енді заңсыз әрекетке барғандарды құзырлы органдар егжей-тегжейлі тексереді. Талап бойынша вақтылық ауысымға келген қызметкерде ПТР тестің қорытындысы міндетті түрде болуы тиіс. Кеніште жағдай күннен күнге ушығып барады. Өткен тәулікте кәсіпорындағы тағы 20 адам вирусқа шалдықты. Зауыт аумағындағы стационарда 170-тен астам науқас емделіп жатыр. Көбінде ауру симптомсыз өтуде. Кен орнында барлығы 33 мыңға жуық жұмысшы бар. Выявляются факты пересечения санитарных постов. Жақында теңіз кенішіндегі жұмысшылардың денсаулығына қауіп төндіретіндей жағдайлар анықталды. Кей ұйымдардың қызметкерлері санитарлық посттардан ПТР сынаманың жалған анықтамасымен өтпек болған. Тиісті мемлекеттік органдарға дер кезінде хабарлама жіберілді. Ресми түрде тергеу жүргізілуі тиіс. Енді елдегі эпидахуалға тоқталсақ, кеше 944 адам коронавирустан емделіп шықты, бірақ тағы 729 адам індетке шалдыққан. Коронавирустық инфекция белгілері бар пневмонияны 215 адам жұқтырған. Ал дәл қазір елімізде 14 мыңға жуық адам ковидтан емделіп жатыр. Олардың мыңнан астамы бала. Қызылордада 11 желтоқсаннан бастап карантиндік шектеулер тағы да жеңілдетіледі. Енді жексенбі мен мереке күндерде сауда орындары, кинотеатрлар таңғы 10-нан кешкі 17:00-ге дейін жұмыс істейді. Сондай-ақ қоғамдық тамақтану нысандарының жұмыс кестесі түнгі 11-ге дейін ұзартылды. Бүгінде өңірде коронавирус жұқтыру көрсеткіші едәуір төмендеп, эпидахуал тұрақталды. Дегенмен той-томалақ пен көпшілік шаралары өткізуге әлі де тыйым қатаң. Еліміздің зиялы қауым өкілдері мен өнер саласының саңлақтары алдағы жаңа жыл мерекесін ұжым болып емес үйде отырып қарсы алуға үндеу тастап жатыр. Өйткені жұқпалы індет көпшілік жиналған жерде тез таралатыны осыған дейін талай айтылып келе жатқандықтан жұрт оған құлақ асса екен дейді. Жаңа жыл десе қазірдің өзінің шыршаны, безендіретін заттарды, басқа да сый сияпаттардың бәрін дайындай бастады. Енді бір қауіп төнетін нәрсе осы жаңа жылда бас қосу. Міне осы жерде үлкен бір сақтық керек, ағайын. Жаңа жылымыз жақсылыға келсін десек, онда біз сақтық шараларын қатаң сақтайық, сақтық шараларын ұмытпайық. Жаңа жыл жалпы отбасылық мереке. Бұрынғыдай далаға шығып, от шашу жасап, шампан атып, достармен, таныстарменен
бірге түрілдетіп өткізу менің ойымша дұрыс емес. Себебі мынау халыққа қырғидай тиіп келе жатқан пандемия қазір белең алып тұр. Сақтансаң, сақтармын деген Алла. Сол себептен де осы келе жатқан жаңа жылды отбасы менен өз үйінде әркім қарсы алса деген ой бар. Пандемиядан аман есен өтіп, мерекеден мерекеге жыл сайын жете берейік. Ақшта бір күнде 200 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырып, 2200-дей қайтыс болды. Мереке қарсаңында вирустың таралуын тежеу үшін көптеген штаттар коменданттық сағат жариялап жатыр. Ал елдің жаңадан сайланған президенті Джо Байден вакцинаға қатысты жаңа талап қойды. Екпе 100 күнде 100 миллион адамға салынуы тиіс. Израильде бүгіннен бастап дәстүрлі Ханука мейрамы аяқталғанға дейін коменданттық сағат енгізілді. Кешкі 6-дан таңғы 6-ға дейін себепсіз үйден шығуға болмайды. Мұнда жұқпалы дертке 348 мыңдай адам шалдыққан. Сонымен қатар Әзербайжан билігі де карантин талаптарын күшейтпек. Желтоқсанның 14-нен тұрғындарға тек SMS хабарландыру арқылы далаға шығуға рұқсат беріледі. Азық-түлік дүкендері мен дәріханалардан басқа қоғамдық орындар жабылады. Елде күніне 4 мыңдай адам инфекция жұқтыруда. Ұлыбританиядан кейін Еуропаның басқа елдері осы айда жаппай екпе егуді бастауы мүмкін. Германия бұл науқанды желтоқсанның соңында Испания қаңтарда жүргізуді жоспарлап отыр. Павлодар облысындағы Шідерті кентінде үй өртеніп, екі адам қайтыс болды. Түнгі 4-те басталған өртті құтқарушылар 2 сағат дегенде әрең сөндірген. Кірпіш үйдің сау тамтығы қалмай түгел жанып кеткен. Өрт сөндірушілер сыйымдылығы 27 литрлік газ баллонын алып шықты. Жалпы жыл басталғалы аймақта 900-ден астам өрт оқиғасы тіркеліп, 22 адам қаза тапқан. Екі мәйіт табылды. Ол бірінші пәтер иесі және оның танысы. Өрттің болжам себебі мас күйіне темекі шегу. Қызылорда облысында балықшылар мінген УАЗ автокөлігі Қамбаш көліне батып кетіп 4 адам қаза тапты. Көлікте 7 адам болған, оның үшеуі судан шығып үлгерген. Қамыстыбас елді мекен аумағында балық аулағандар жағалаудан 3 шақырымға дейін алыстап кеткен, бірақ ұзаққа бармай мұз жарылып Қамбаштың тұңғиығына батқан. Құтқарушылар тәулік бойы іздестіріп 7 метр тереңдікте жатқан УАЗ көлігін бүгін таңертең тапты. Сүңгуірлер су түбінен 4 адамның мәйітін шығарды. Қайтыс болғандардың ең жасы 26-да. Жалпы аймақта жыл басынан бері үлкен айдындарда 9 балықша суға кетті. Қайтыс болған 4 адамның үшеуі сол Қамыстыбас ауылының адамдары болады да, біреуі Арал қаласының адамы. Қазіргі таңда күн суық болғанмен мұздың қалыңдығы әлі мұндай автокөлік көтеретіндей қалыңдықта болған жоқ. Соған қарамастан осындай қайғылы оқиғалар орын алуда. Ал Жамбыл облысында жыл басынан бері 18 адам суға кеткен, оның 9-ы бала. Төтенше жағдай қызметі қазір қауіпсіздік шараларын күшейтіп, өзен көлдерге арнайы рейд ұйымдастыруда. Бұл әуесқой балықшыларға ескерту жасап, көл үстінде көлікпен шығуға болмайтынын қатаң қадағалауда. Балыққа келер алдында ауа райының жылылығын мәліметі біліп алыңыз, сонымен қатар құтқару арқандары, өзімен бірге құтқару күртешелері болу шарт. Одан кейін барып балықшыларға көл үстінде автокөліктермен шығуға тыйым салудамыз. Ақтауда мас күйінде көлік жүргізіп, өзінің және өзгенің өміріне қауіп төндірген 18 жүргізушінің ісі сотқа жолданды. Олар енді 7 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылып, 15 тәулікке қамалды. Аш суға сылқия тойып алғандардың бірі бұл заңсыздыққа екінші рет барған, сондықтан оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ақтөбе қаласы әкімдігінің қызметкері қаржы министрлігін сотқа беріп жеңіп шықты. Өткен жылдың көктемінде қалалық тұрғын үй бөлімін басқарған Жанаргүл Дүйсекеноваға қызметін пайдаланып алаяқтық жасады деген айып тағылған еді. Алайда сот әкімдік қызметкерінің кінәсіздігі дәлелденіп ақтады. Ол жуырда өзін заңсыз қудалаған үшін моральдық зиянды өтеу ретінде 3 миллион теңге төлеуді сұраған. Одан бөлек полиция департаментінен кешірім сұрауын талап еткен. Сот оның бұл талаптарын жартылай қанағаттандырды. Дүйсекенова ақталып шыққан соң мемлекеттік қызметке қайта оралды. Соттың шешімімен талап қоюшының талаптары ішінара қанағаттандырылды. Моральдық зиянның өтемақысы ретінде 800 мың теңге көлемінде өндірілді, ал қалған талаптың мөлшерінде, яғни қанағаттандырудан бас тартылды. Соттың шешімі заңды күшіне енген жоқ. Елімізде қарызды қайтарумен айналысатын коллекторларға талап күшейтіледі. Бүгін тиісті заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Тұтынушылық несие нарығындағы ахуалды реттеу үшін тиісті шаралар қабылданып жатқанмен бұл салада түйткіл әлі де бар. Бүгінгі таңда 170 мың кәсіпкер және 810 мың жеке тұлға микроқаржы ұйымдарынан 735 миллиард теңге несие алған. Жекелеген несиелер бойынша қарыз алушылардың 38% төлеу мерзімін өткізіп алған. Дәлірек айтқанда бұл 300 мыңға жуық адам. Коллекторлық агенттіктердің жауапкершілігін арттыру үшін депутаттар олардың қаржы капиталы кем дегенде 10 миллион теңге болу керек деп ұсыныс жасап отыр.
пересмотр требований коллекторским агентствам. Коллектор агенттіктердің қызметін реттейтін заңнамаларды қайта қарау аса маңызды. Себебі олардың жұмысына қатысты шағымдар өте көп. Жарғы капиталының мөлшерін белгілеу агенттіктің жауапкершілігін арттырады. Жаңа құжатты қабылдау президент тапсырмасын жүзеге асырудың бір тармағы. Және осы арқылы азаматтарымыздың қарызға белшеден батуына жол бермейміз. Мәжіліс спикері коллекторлық агенттіктердің заң шеңберінде жұмыс істеу керегін баса айтты. Ал жарғы капиталының ең төменгі мөлшерін қаржы нарығын реттеу агенттігіне қайта пысықтауды тапсырды. Өздеріңізге мәлім, президент тапсырмасымен халықтың әлеуметтік осал топтар үшін несие қарызын азайту бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілді. Еліміз бойынша 500 мыңға жуық борышкердің берешегі толықтай немесе жартылай жабылған. Қаржы пирамидалары елді алдауды әлі де жалғастырып келеді. Отбасы мен жастарды қолдау қоры деп аталатын ұйым әлеуметтік бағдарламаның атын жамылып, 3.7%-пен ипотекалық несие рәсімдеп баспана аласыз деп тұрғындарды қызықтырған. Алаяқтарға қатысты биыл 250-ден астам іс қозғалды. Соңғы кезде тіпті банктерден несие алып, пирамидаларға салу үрдісі белең алған. Қаржы пирамидасының арбауына іліккендердің бірі шымкенттік Жамал Омарова. Инвиво компаниясының оңай олжа табасы дегеніне иланып, келісімшартқа қол қойған. Өзінің айтуынша компания әйелдің атына банктен 1 450 000 теңге несие рәсімдейді. Сөйтіп, 5 айдан соң бұл сома 2 есе болып қайтады деп сендірген. Алаяқтар сол күйі ізім ғайым жоқ болды дейді ашынған ана. Жауапқа тартылсын. Жемеген самсамызды біз не үшін төлейміз? А балдарымыздың аузынан шырып беріп, ол жалғыз бастым мен өзім. Айлығым 80 000. Маған кредит беріп жіберген. Не положено негізі маған беру. Значит, осы компаниямен сыбайлас жемқорлық деп ойлаймын енді өз басым. Жұртты шулатқан Гарант 24 Ломбард Gold Company қаржы пирамидаларына қатысты тергеу жорды аяқталды. Полицияға 18 000-нан аса арыз түсіп, жәбірленушілер 22 миллиард теңге көлемінде шығынға батқан. 56 адам сот алдында жауап беріп жатыр. Бесеуі әлі іздеуде. Күдіктілерден 70 миллион теңге тәркіленіп, 22 миллиард теңгеден асатын мүлікке тыйым салынды. Уақыт өткен сайын алаяқтар адамдардан ақша алудың түрлі әдісін ойлап тауып жатыр. Олар әлеуметтік желіде де тым белсенді. Осы ретте елдің қаржылай сауатын арттыру, оңай олжа тапқысы келетіндерге түсіндіру жұмыстарын жүргізу маңызды. Әдетте жоғарғы сияқы, жаңадан қатысушыларды қосу және міндетті түрде жарнамасын отырады. Алаяқтар ол психологияны өте жақсы біледі. Және азаматтардың тез уақытта және оңай пайда тауып байып кетуіне, сондай қарапайым ниетіне олар ойыншық ретінде қарайды. Сондықтан табыс ретінде 20%, 50% немесе кейбір кездер 200%-ға дейін табыс көзі бар деп оңай уәде береді. Мамандар қандай да бір ұсынысқа аса сақтықпен қарау керектігін ескертеді. Ең алдымен өкілетті органнан лицензиясы бар ма, соған назар аударылуы керек. Егер қаржыға қатысты ұйым болса, онда қаржы агенттігінің сайтында лицензиялар және реестрі көрсетіледі. Дарын Сағитов, Базаркүл Отыншиева, Қазақстан ұлттық арнасы. Интернетті сылтауратып, сессияны кейінге қалдыруға болмайды. Білім министрлігі студенттерге ескерту жасады. Мамандардың сөзінше, егер жастардың техникалық мүмкіндігі жоқ немесе ауылды жерлерде интернет әлсіз болса, жатақханаға орналасуына болады. Қазір 7000-дай студент жатақханаларды қашықтан білім алып жатыр. Қарашаның 26-сы басталған сессия желтоқсанның соңына дейін жалғасады. Университеттерде цифрлық жүйе жетілген. Басым бөлігі құжаттарды электронды форматта қабылдауға көшкен. Бұл екі жақты байланысты нығайтуға зор мүмкіндік. Студенттердің 95% қашықтан оқып жатыр. Аралас форматта оқитындардың 5% медицина, құрылыс, инженер техникалық бағытта білім алатын жастар. 93% қашықтықтан немесе онлайн түрінде жүргізіледі. Емтиханның өзінің бірнеше форматтары бар. Сонымен қатар, бұл емтихан тапсыру барысында әрине, біз айтамыз, жалпы студенттің білімін шынайы түрде тексеру үшін және оның білімінің сапасын қамтамасыз ету үшін ең бірінші мына прокторинг жүйесі көптеген біздің жоғарғы оқу орындарында енгізіліп отыр. Әрбір сайлау азаматтардың саяси мәдениетін көтеруге мүмкіндік береді. Сонымен қатар елімізде саяси үрдістердің толыққанды эволюциялық даму шарттарын құруға жол ашады. Бұл туралы Шығыс Қазақстанда өткен парламенттік сайлаудың маңызы мен ерекшелігі тақырыбындағы жиын барысында айтылды. Шараға саясаттанушылар, ғалымдар мен қоғам белсенділері қатысып, алдағы саяси науқанның маңыздылығы туралы ой-пікірлерін ортаға салды. Әрбір саяси науқан, оның ішінде сайлау процесі де қоғамдағы береке-бірлікті одан әрі нығайтуға бағытталады, дейді кездесуге келгендер. Ұлттық кеңестің аясында біздің еліміздегі саяси реформалардың бірінші пакеті ұсынылған. Міне осы бірінші пакеттің аясында біздің еліміздегі 7 заңға өзгеріс енгізілді. Оның ішінде ең біріншісі
жаңа тұрпаттағы митинг туралы заң қабылданды. Сонымен бірге партия туралы заңға жастар мен ханымдарға 30% квота енгізілді. Білесіздер, біздің елімізде плюрализм, саяси плюрализм, яғни партиялардың әр алуандылығы. Сонымен қатар саяси көзқарастардың әр алуандылығы. Сондай-ақ теңдік, әділеттілік принциптерін бүгін жақсы талқыға салып, өзіміз бір тұшымды сондай бір жақсы нәтиже алдық. Сөйтіп қоятын сұрақтарымызды қойдық, оған тиісті жауаптар алдық. Отбасы мүшелеріне қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу керек. Осыған байланысты елордада бақытты отбасының моделі деп аталатын жиын өтті. Шарада тұрмыстық қылмысты азайту жолдары айтылды. Оған мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес ұйымдар қатысты. Айта кетейік, жиын зорлық-зомбылыққа қарсы 16 күн акциясы аясында ұйымдастырылып отыр. Ішкі істер органдарында есепте тұрған азаматтар мекенжайы бойынша тексерілді. Учаскелік полиция инспекторлары бізде есепте отбасылық жанжал шығарған, немесе қорғаныс қамасы шығарылған, немесе жүріс-тұрысына ерекше талап қойылған сотпен сол отбасыларына тікелей бару, тексеру, профилактикалық жұмыстар жүргізілді. Әзірге осы жаңалықтарға қатысты өтініш тілектеріңіз болса төмендегі нөмірге хабарласыңыздар, алда ауа райы мәліметі.